Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aldığımız sabahımızda biz osu kitaptın bastamasında, kırıspesinde osu kitaptın kanşa bölüktergi bölünetini ötken boladımız. Jene solardın en alğaşkısı bu 4 mesele boladım. Ol kanday 4 mesele? Ol asa jugara Rabbimizdin Al-Asr süresinde keltirgen 4 meselesi. Yani ol Asr süresinde keltirgen birinci bilim alu. Yani adam bilim almay amal jasauga bolmaydı. Әрі sol alğan bilimge amal etu. Mindetti türde adam bilim alğandan kiyin soğan amal etu kerek. Jene en birinci tozaqqa kiretin, tozaqtın otı jağılatın adam ol bilim alıp soğan amal etpegen ğalım boladı. Sonduqtan da adam mindetti türde en birinci özünün dini turalı bilim alu kerek. Sodan kiyin oğan amal etu kerek mindetti türde. Al sodan kiyin sol dinge şaqıru kerek. Sol haqqa şaqıru kerek. Jene sol haqqa şaqırgan kezde adamdardı soğan sabır etu kerek. En aldımen sabır bilim alganda sabır etu kerek. Sodan kiyin sol bilimge amal etkende sabır etu kerek. Sosun sol dinge, sol bilimge baskalarda şakırgan kezde sabır etu kerek. Al endi osu 4 meselege dalil ne? Bul 4 meselege aytkanımızda dalil asa jogarı Rabbimizdin Al-Asr süresi. Asa jogarı Rabbimiz özinin kalagan narsesimen ant etedi. Jene bul sürede ol Val-Asr dep zaman men, uakıt pen ant etedi. Jene sodan kiyin Allah Ta'ala innal insana lafi husr deydi. Yani barşa adam ziyan, kasiret çekit deydi. İllellezine amanu yani iman keltirgenlerden basta. Yani bilim alğandan basta. İman. Jene ve amilus salihati yani soğan amal etkenlerden. Yani izgi amal jasağandardan basta. Ve tevasav bil haqqi. Jene haqqa şakırgandardan baska otavasov biz sabri deb aytadı. İmam Ash-Şafiyyi rahimahullah eger Allah osı süreden baska özünün kullarına kujat tüsürmegende osının özü olarga jetkilikti bolatın edi. Yani İmam Ash-Şafiyyi'nin لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم деген сөздері ол бұл жерде яғни осы сүре Құранның орнын түгел басады яғни Құран түсірілмегенде де жететін деген мағынада айтып тұрған жоқ бірақ адамға білім алу соған амал ету және соған адамдарды шақыру керек екендігіне, міндетті екендігіне және сода сабыр ету керектігіне құжат жеткілікті болатын еді. Әрбір адам мейлі ол кәпір болсын, мұсылман болсын, пайда көруді қалайды. Яғни ешбір адам зиянға ұшырауды, қасіретке ұшырауды қаламайды. Ал енді бұл дүние мен ахиретте пайдаға, жетістікке жету үшін және қасіретке ұшырамау үшін міндетті түрде адам осы 4 нәрсені орындау керек. Осы 4 мәселеге мұқият амал ету керек. Біріншісі білім, екіншісі сол білімге сәйкес амал, үшіншісі сол білімге шақыру және төртіншісі сабырлық. Ғұламалар сабырды 3 түрге бөледі. Біріншісі аса жоғары Аллаһқа бағынудағы сабыр ету. Яғни оның әмір еткен әмірлерін орындауда сабыр ету. Мысалы, аса жоғары Раббымыз намаз, ораза, басқа да бізге парыздарды бекітті. Соларды орындауда сабыр ету. Екіншісі, бұл Аллах Тағала тыйым салған күнәлардан тыйылуда сабыр ету.
Мысалы, зина жасаудан тыйылу, харам ішіп жеуден тыйылу, тағы да басқа сол сияқты харам нәрселерден тыйылу да. Үшіншісі, бұл Алла Тағала пенденің басына өзінің даналығымен түсіріп жатқан тағдырға сабыр ету. Яғни, мысалы, адамның басына түсетін ауру, немесе оның жақындарының өлуі, тағы да сол сияқты нәрселерге сабыр ету. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі. Сонымен бұл төрт мәселені қорытындылай келе, біріншісі білім екен, адам оны алуға міндетті болған. Екіншісі сол білімге амал ету, үшіншісі соған шақыру және осы да сабыр ету. Ал енді біреу, бір бала, кішкентай бала кетіп бара жатса, егер сол бала кетіп бара жатқан кезде алдынан бір от шықса, және сол отқа түсіп кететіндей жағдай болып жатса, сол баланы оттан құтқарудың міндеті кімдікі? Сол сұраққа жауап берулеріңізді сұраймыз. Әрине, сіздердің жауаптарыңыз ол баланы оттан ұстап қалу түсіп кеткеуінен, соны көріп тұрған кез келген адамның міндеті. Ал егер оны, ол адам соны істемейтін болса, көріп тұрып сол бала отқа түсіп кеткенін, онда ол күнәға батады. Әрі заң бойынша ол қылмыс жасаған болады. Оның өзінің арнайы қылмыстық бабы бар. Ал енді бұл дүниенің отына түсудің жағдайы, жағдайына қатысты, егер біреу отқа түсіп жатса, егер сен оны ұстап қалмасаң, құтқарып қалмасаң, көре тұра, жағдай солай болатын болса, онда ақыреттің мәңгі отына түсіп бара жатуға баратқан адамды ұстап қалмай, оларға таухидті түсіндірмей, оларға ақиқатты түсіндірмей қала берудің, таухидке шақырмаудың үкімі қандай? Сосын бауырлар, міндетті түрде пәтуа мен Аллаһтың дініне шақырудың екеуінің арасын айырмашылық жасау керек. Өйткені пәтуа бұл тек ғалымдарға қатысты, және шариғат тарапынан арнайы бекітілген адамдарға қатысты нәрсе. Яғни ол белгілі бір түсініксіздік бар мәселелерде қойылатын сұрақтарға жауап беру. Ал дағуат мәселесінде, егер сен 100% күмәнданбайтын нәрсе болатын болса, сен оған шақыруың керек. Қазір сендердің әлде біреуің таухидтің парыз екендігіне, міндетті екендігіне, ол ең маңызды нәрсе екендігіне күмәнданасыңдар ма? Әрине жоқ. Сендерден әлде біреуің 5 уақыт парыз намаздың адамға міндетті түрде орындау керек екендігін және соны орындамаған адам нендей қасіретте болатынын күмәнданасыңдар ма? Әрине жоқ. Ендеше бұндай нәрселерге шақыру керек және міндетті түрде Аллаһтың дініне деген шақыру мен дағуат пен пәтуаның арасын айырып қарау керек. Пәтуаға қатысты ешбіреуің пәтуа бере алмайсыңдар. Өйткені бұл ғалымдардың ісі, арнайы адамдардың ісі. Бірақ Аллаһтың дініне шақыру адамдарды, бұл әрбір сол дін туралы, соның үкімі туралы 100% білетін әрбір адамның міндеті. Сосын, әрбір адам Аллаһтың жолында аждаһа танытқысы келеді. Яғни, джихад жасағысы келеді. Ал енді қандай джихад жасаймын мен? Қалайша мен аждаһа жасаймын Аллаһтың дінін тарату үшін? Ең алдымен басқа нәрселерден бұрын, ең басында адам осы Асыр сүресінде келтірілген төрт мәселеде жихад жасау керек. Яғни өзінің нәпсіне қарсы, шайтанға қарсы ең бірінші. Өзінің нәпсіне және шайтанға қарсы білім алуда. Сосын сол білімге амал етуде. Сосын сол біліммен білімге басқаларды шақыруда. Және осы жолда, міне осы мәселеде сабыр етуде.
Ең алдымен ол өзінің нәпсін осыған бағындыру керек. Өзінің нәпсімен күресу керек. Шайтанмен күресу керек. Екіжүзділермен, кәпірлермен чихат жасаудан бұрын адам ең бірінші өзінің нәпсін осы нәрселерге бағындыру керек. Сонда ғана оның ыждағаты, оның ісамалдары жемісті болады. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі.